Алматы облысында стенд атудан әлем кубығы өтіп жатыр. Іле ауданындағы Александр Асанов атындағы ату кубығындағы мергендер жарыса 20-29 мамыр аралығында өтпек. Оған 42 елден 300-ден аса спортшы қатысуда. Спортшылардың осы жарыста спорттық рейтингі ISSF кестесі бойынша көтерілуге және келесі жылы Францияда өтетін 33-ші жазғы олимпиада ойындарына жолдама алуға мүмкіндіктері бар. Жарыстың салтанатты ашылу рәсіміне келген Қазақстан премьер-министрінің орынбасары, шетел делегациясы, Алматы облысының әкімі ең алдымен арнайы тігілген қазақ үйлерге кіріп, тарихтан дәстүрден сыр шертетін жәдігерлермен танысты. Шарада стенд атудан Халықаралық федерацияның президенті Лучиано Росси барша жұртты салтанатты ашылу рәсімімен құттықтап, жаттықтырушыларға, спортшыларға, шараны ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Сондай-ақ премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов пен облыс басшысы Марат Сұлтанғазиев та спорт сүйер қауым мен қатысушыларға сәттілік тіледі. Выражаю особую признательность Федерации стрелкового спорта Шараны ұйымдастырған Қазақстан Республикасы Ату спорты Федерациясынан Азия оғату спорты конфедерациясы президенті Шейх Салман Әл-Сабахқа, Халықаралық оғату спорты федерациясының президенті Лучиано Россиге алғыс айтамын. Ашылу салтанатының жоғарғы деңгейде қолдау көрсеткені үшін Асыл Беріков Ноғайұлына да рахмет. Бұл жарыстың Алматы облысында өтуі біз үшін үлкен мәртебе. Сайыстан нағыз мықтылар жеңіске жетсін. Спортшыларға сәттілік пен жігер тілеймін. Өңір басшысы стенд атудан әлем кубығының егерлері Әсем Орынбай мен Эдуард Ишенкоға Гейт Сити аумағынан екі бөлмелі пәтер кілтін табыс етті. Бұдан бөлек Қазақстан спорт және мәдениет министрлігінің атынан Лучиано Росси спорт саласының құрметті қайраткері медалімен марапатталды.